Сәлем достар. Бүгін Chrome'нан, яғни браузерден ашылған видеолардың, сосын суреттердің бетіне жазылған мәтіндерді қалай көшіруге болады. Әдетте біз видеоларға жазылған мәтіндерді көшіре алмаймыз. Ал осының ең оңай жолы қазір сіздерге көрсететін боламын. YouTube'дан кез келген бір видеоны ашып көрейік. What's stopping you? Міне қазір видеоға жазылған мәтіндер. Are you Біз бұны қазір көшіре алмаймыз. tired? Didn't get enough. Осындайда Chrome веб стордан copy fish деген осы қосымшаны орнатып аламыз. Бұл енді жекелік сайты, осыған кіріп зерттеп көрсеңіздер болады. Қосымшаны орнатып болғаннан кейін видеоны ашамыз, сосын мәтінді қоршап белгілеп аламыз. Міне қазір еш қателіксіз мәтінді бізге көрсетіп берді. Яғни біз енді бұны істете аламыз. Өте қолайлы. Бұл жерден аудару жүйесіне еніп, қалаған тілге өзгерте аламыз. Енді суреттердің бетіне жазылған мәтіндерді қалай көшіреміз? Мысалы мынаны толығырақ ашып аламыз. Мәтінді белгілейміз. Еш қателіксіз қазір шығарып берді. Яғни біз істете беруімізге болады. Көрдіңіздер, бұл енді өзіме ұнады, өте қолайлы. Жақсы достар, каналға жазыламыз. Сосын үйренбекші, білмекші болған білімдеріңізді осы видеоның астына пікір жазсаңыздар болады. Біз оны сабақ ретінде каналға жүктеп сіздермен бөлісетін боламыз.